Қазақстан мен Норвегия барлық саладан тымақты күшейтуге ниетті. Қос тарап алыс-беріс тартудан өзге мәдени-гуманитарлық қатынасты сапалы деңгейге көтеруге құлықты. Өткен жылы еліміздің Норвегиядағы елшілігі Қазақстанды жаңа қырынан таныту мақсатында біраз мәдени шаралар ұйымдастырғанды. Бұл бастама биыл да өз жалғасын табады. Қос елдің өкілдері өткен жылды қорытындылап болашаққа арналған жоспарлармен бөлісті. Қазақстан Норвегияның орталық Азиядағы басты серіктесі. Біздің ел Скандинавия түбегіндегі мемлекетке негізінен бидай ауыл шаруашылығы өнімдерін, түсті металл өнеркәсіпке қажетті құрал-жабдық экспорттайды. Ал норвегиялықтар Қазақстанға балық, пластик, химия өнеркәсібіне қажетті тауарлар мен құрал-жабдық тасымалдап отыр. Былтыр екі жақты сауда айналымы 82 миллион долларды құрады. Екі елдің алып әлеуетін ескерсек, бұл теңіздегі тамшыдай. Сондықтан қос тарапта алыс-берісті арттыруға құлшынып отыр. Екі елдің сауда экономика, инвестиция, мұнай-газ саласында ынтымақты арттыруға әлеуеті зор. Жақында Норвегияның ұлттық мұнай корпорациясы қазақстандық компаниямен геологиялық зерттеулер жүргізу туралы келісім шартқа қол қойды. Бұл келісім басқа да норвегиялық бизнес өкілдеріне Қазақстанға қаржы құюға септігін тигізет деген сенімдеміз. Мен Қазақстанда бірінші рет болдым. Елдеріңіздің табиғаты қыста да жазда да керемет. Шымбұлақтың сұлулығын айтуға сөз жетпейді. Нұрстан қаласының ерекше сәулетінен бөлек, Қазақстанның басқа да аймақтарында көретін әсем жерлер көп. Біз осыны норвегиялықтарға жарнамалап, туризм саласында ынтымақты арттырғымыз келеді. Сосын екі ел студенттерінің тәжірибе алмасуын күшейтсек. Норвегиялықтар Қазақстанның транзиттік көлік әлеуетін пайдаланып, батыстан шығысқа тауарын тасымалдап, Ұлы Жібек жолы жобасының игілігін көрсек дейді. Ал бізге Норвегияның жасыл энергияны дамыту тәжірибесін игеру маңызды. Себебі ел электр қуатының 60% осы баламалы энергия көздерінен алып отыр. Біз қазір Норвегияның энергия өндіру үшін тұрмыстық қалдықтарды өңдеу технологиясын, одан бөлек акваферма құрылысы, албырт балықты өсіру технологиясын елімізде енгізу бойынша келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ, Норвегия жақында су ресурстары тапшы елдер үшін суды тазартып, үнемді пайдалануға арналған RAS технологиясын іске қосты. Бұл да біз үшін өте маңызды жоба. Қос тарап мәдени-гуманитарлық байланысты да күшейтуге ниетті. Норвегиялықтар былтыр Ұлы Дала тобының концертін, қазақ киносын тамашылап, спорт дипломатиясында жеткен жетістіктерге куә болғанды. Еліміздің Норвегиядағы елшілігі Скандинавия жұртшылығын қазақ мәдениетінің жауһарларымен таныстыруды биыл да жалғастырады. 2019-да Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарусыздану жайлы бейбітшілік кіндігі кітабын норвег тілінде оқыған жұрт биыл Абайдың қара сөздерінің норвегшеге аударылуын күтеді. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Осло, Норвегия.